Барлықтарыңызға қайырлы күн. Бүгін бізде кезекті ас мәзіріміз, яғни лаваштан жасалынған тіскебасар. Оның арасына қосылатын заттар мінекей: сырды үкіштен өткіземіз, яғни теркадан өткізіп алып, үстіне осындай зелень түрін қолдансаңыз болады. Яғни менде укроп және піскен жұмыртқа майда етіп кубиктап турап алып, барлығын майонезбен немесе қаймақпен араластырсаңыз болады. Яғни менде бүгін майонезбен араластырдым. Дайын болған қоспамызды жақсылап араластырып болған соң, лавашты екіге бөліп, 3 бұрышты, 4 бұрышты немесе сопақ ретінде жақсылап орап, қызып тұрған табада екі беті қызарғанша қуырып аламыз. Міндетті түрде жасап көріңіздер, өте дәмді, отбасыларыңызға ұнайтынына мен сенімдімін. Ас болсын, каналға тіркеліп, лайк басуды ұмытпаймыз.